Сәлем баршаңызға, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, алдағы уақытта сіздермен осындай тегін рецепттермен бөлісіп отырамын. Бүгін осындай хит болып жүрген восточный пирогтың жасалу тәсілін сіздерге үйрететін боламын. Өте оңай жасалатын, іші толығымен пісетін осындай пирогты жасайтын боламыз. Ең алдымен осындай бізге жұмсақ сары май қажет болады. 72-82%. Осы сары майымызды шекерімізбен жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Үстінен бір жұмыртқамызды салып, тағы да венчиктің көмегімен жақсылап араластырып, қантымыз ерігенше осылайынан араластырып алатын боламыз. Жақсылап тез-тез осылайынан араластырамыз. Сосын үстіне електен өткізілген ұнымызды барлығын салып, және разрыхителіміз салып, жұмсақ қамыр илейміз. Мінекей барлығын 4-5 минут осылай айналдырып илеп алатын боламыз. Қамырымыз дайын болды. Енді осы қамырды 20-25 минутқа холодильникке қойып қоятын боламыз. Енді менде осындай 24 сантиметрлік форма. Ішін майламаймыз, өзі қамырымызды жабыспайды май қосылғаннан кейін. Барлығын осылайынан қолымыздың көмегімен табамызға жайып шығатын боламыз. Жан жағында осылайынан барлығын теп-тегіс қылып жайып шығатын боламыз. Енді осылайынан жайып шықтым. Енді вилкамен осылайынан ортасын вилканың көмегімен тесіп шығамыз. Барлығын тесіп шықтым. Үстіне жуылып шайылған юзумызбен курагамызды және орехтерімізді, үйде бар орехты қосып, миндал да қостым. Осылайынан қосып жасап, үстіне сгущенкамызды 8,5% сгущенкамызды қосып, жақсылап қасықпен осылайынан жайып шықтым. Негізінде греческий орех қоссаңыздар да болады. Өте керемет болып шығады дәмінде. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Жан жағын осылай ішіндегі начинкамен бірдей етіп басып шығамыз. Жан жағын мінекей барлығын осылайынан бір келкі қылып басып шығамыз. 180 градуста 25-30 минуттай осылайынан пісіріп аламыз. Бізде коржы толығымен піссе, ортасында пісті деген сөз. 2 сағаттай бөлме температурасына суытып, холодильникке 1 сағат қойып, сосын кессеңіздер, өз қалпын жақсы сақтайтын болады. Дәмі керемет болып шығады. Шаймен ішсеңіздер өте дәмді болып шығады. Ас болсын.